Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Bizning bini saboqlarda ulug' birinchi testlov sinovlaridan o'tish uchun g'ana ko'rayotgan o'quvchilarga arnoyi o'ngay tahsillari bor, har turli obito hisoblarining har turli chaqiruv yo'llarini sinovatin bo'lamiz. Ya'ni maktab bag'dalamasi bo'yicha emas, tek test savollaridan olgan atistlar. Bu bini saboqlar to'plamasidan sizlar qiyin deb o'ylab yurgan ko'pdagan hisoblarni emas, vaqt chaqini ko'proq olatin kurdiyli hisoblarni o'ngay tahsillarni topularingiz abdan mumkin. Sonmen birinci misal. Sonday, kürdeyli hesaplardan biri köp degen oquvchilarga. Körsetkichlik derecesi var tengsizlikler. Bunday tengsizliklerde çıkaruudun tesili öte köp. Mektep programmasında biraq biz bul beyne sabaqta mektep programması emes, kadimgi test suraqtarından alğan atisin körsetemiz. Yani cevaplar arqılı dırs cevabın tabu, varianttar arqılı. Сонымен варианттар арқылы тексеру деген ол варианттардағы сандарды x-тің орнына қойып көру. А жауабынан бастап тексерейік. Мысалы, А жауабын x-тің орнына минус 1 деген санды қойып көреміз. 4 көбейту. Минус 1-ге 2-ні қоссақ 1 деген сан шығады, ал 3-тің 1 дәрежесі ол 3. Азайту 2 көбейту. Минус 1-ге 2-ні қоссақ 1, 5-тің 1 дәрежесі деген ол 5. Минус 1-ді қойсақ, минус 1 қосу 3 деген 2, 5-тің 2 дәрежесі 25. Азайту. Минус 1 қосу 3 деген 2, 3-тің 2 дәрежесі 9. 4 пен 3, 12. 2 мен 5, 10. 2-ін азайтсақ, 2 деген сан шығады. 25-тен 9 азайтсақ, 16 деген сан шығады. Мына минус 1 деген дұрыс жауап болу үшін екі жақтан бірдей сан шығу керек еді. Yani 16'da 16, немесе 2'de 2 деген сияқты. Yani бұл минус 1 деген жауап дұрыс емес. Келесі нұсқаны тексереміз. V нұсқасында 0 деген сан тұр. X-тің орнына 0 қойып көреміз. 0 қосу 2 деген 4 көбейту 0-ге 2-ні қоссаң 2, 3-тің 2 дәрежесі деген 9. Азайту. 0-ге 2-ні қоссаң 2, 5-тің 2 дәрежесі 25. Yani 2 көбейту 25. 0-ге 3-ті қоссаң 3, 5'nin 3 derecesi 125. Azaydu. 0'ge 3'te olsan 3, 3'ten 3 derecesi 27. Sonra 4'ge 9'da kubitsen 36, 2'ge 25, 50, 36'dan 50'de asan minus 14 degen san şahat, 125'den 27'n asan 98 degen san şahat. Yani tağı da tırs emes degen söz 0 degen san. Bu cevabı tırs emes. С жауабында да 0 деген сан тұр, сондықтан С жауабы да дұрыс жауап емес. Енді жауап немесе Д, немесе Е. Яғни минус 2, немесе 3-тен дұрыс шығу керек. Сонымен Д-ны тексеріп көрейік. Минус 2 деген санды қойсақ, минус 2 қосу 2, 0, кезіген санның 0 дәрежесі 1, сондықтан тек қана 4. Немесе әзірге жаза берейік, 4 көбейту 1, 2 көбейту. Минус 2-ні қойсақ, 0 болады, 5-тің 0 дәрежесі тағы да 1. Минус 2-ні қойсақ, минус 2 қосу 3 деген 1, 5-тің 1 дәрежесі 5. Азайту, минус 2 қосу 3, 1, 3-тің 1 дәрежесі 3. Сонымен 4-ті 1-ге өтсең 4, 2-ні 1-ге 2, 4-тен 2-ні азайтсаң 2 деген сан шығады. А 5-тен 3-ті азайтсаң тағы да 2 деген сан шығады. Сонымен дұрыс жауаптан осындай нәрсе шығу керек. Бұндай есептерде екі жақтан, яғни бірдей сан шығу керек. Қайсы нұсқадағы санды қойғанда осындай бірдей сан шығады, сол жауап дұрыс жауап ретінде белгілеуге болады. Екінші мысал. Алдыңғы мысалды толығырақ түсіну үшін тағы да бір сондай мысал жаздық нұсқалармен. Сонымен А жауабынан бастап тексереміз. А жауабында 2 деген сан тұр. Яғни x-тің орнына 2 деген санды қоямыз. 2 қосу 2 4. 2-нің 4 дәрежесі 16. Так, А жауабын тексеріп отырмыз. 2 қосу 1 деген 3, 2-нің 3 дәрежесі 8. 2 азайту 1 деген ол 1, 2-нің 1 дәрежесі 2. Минус 2 азайту 2 деген 0, кезілген санның 0 дәрежесі 1-ге тең. Көреміз, 16-тан 8 азайтсақ 8, 2-ні қоссақ 10, 10-нан 1-ді азайтсақ 9, яғни 9 деген 9. 2 деген сан есептің дұрыс жауабы, бірақ кейбір жағдайда мына 2 деген мысалы А нұсқасында бар 2 деген сан және Е нұсқасында бар. Яғни 2 дұрыс екенде бірден асығыстық жасап белгілеп жіберуге болмайды. Тексеру керек енді 2-ден кіші сандар немесе 2-ден үлкен сандар қайсысы дұрыс болатын. Ол үшін 2-ден
Kişi nemese ülken kez kelgen bir ıngaylı sandı x'ın orna tağı da koyamız. Ol 2'den ülken kişi san bolsa şanday ayırmasa jok. Tak misalga 2'den ülken 3 degen sandı koysalak. Kazır 3 degen sandı koyup tekser aldırık. 3 kosu 2. 5. 2'nin 5 derecesi 32. 3 kosu 1. 4. 2'nin 4 derecesi 16. 3 azaytu 1. 2, 2'nin 2 derecesi 4. 3 azaytu 2 degen 1. 2'nin 1 derecesi 2. Tak, 32'den 16 asak 16. Oğan 4 tosamız 20. 20'dan 2 asak 18 degen san şart. Енді, бұның 3 деген санның дұрыс-дұрыс емесін мынадан қарап білеміз. Ең соңғы шыққан сандардың теңсіздік көрсеткішіне. Яғни мына жерде айтады, 18 деген санды кіші дейді 9-дан. 18 9-дан кіші емес, сонда мынау дұрыс емес. Яғни 3-ті қойғанда дұрыс емес шықты. Ол деген сөз 2-ден үлкен деген жауапты белгілеме деген сөз. 3 деген 2-ден үлкен сан, ол одан дұрыс емес шықты. Сондықтан 2-ден үлкен деген жауапты емес, 2-ден кіші деген жауапты белгілеу керек. Осыдан ажыратамыз. 3-ші мысал. 12-тің мәнін табыңыз дейді. Мынандай есептер. Бұны қос радикалы бар есеп дейді, яғни қос түбрасы бар есеп. Бір түбрасының ішінде тағы бір түбрасы. Осыны түбрасынан шығару керек. Бұл негізінде оңай есепке жатады, бірақ әдісі қиын. Яғни мектеп программасында бір формула ұсынады, бір үлкен екі бөлшек. Оны жаттау деген өте қиын нәрсе деп ойлаймын, сондықтан мынандай әдісті ұсынамыз. Мына түбрасы бар санды, 6 түбрасы 2-ні 2-ге бөліп аламыз. Яғни алдындағы санды 6-ны 2-ге бөлсек, сонда 3 түбрасы 2 деген сан шығады. Енді осы 3 түбрасы 2-ні 2 жақ, бір жақшаға 2 шетіне жіктейміз. Жеттеу деген былай, мысалға 3 пен түбрасы 2 деп бөлсек болады. Көбейтінісі осы болатындай. Немесе 3 түбрасы 2 мен 1 деп бөлсек те болады. Көбейткенде 3 түбрасы 2 шығып тұру керек. Енді бұл жауаптардың қайсысы дұрыс екенін анықтау үшін 2 санды бір-біріне квадраттап қосамыз. Сол кезде мына сан шығу керек, 19 деген. Мына жерде мысалға 9, 3-тің квадраты, 2, 9-ға 2-ні қоссаң 11. Бізге 19 шығу керек. Мына жерде 3 пен 3 түбрасы 2 деген 9 пен 2 18, 18-ге бірді қоссақ 19, яғни дұрыс жауап бұл жерде мына нұсқа. Осы әдіс мектеп бағдарламасындағыдан гөрі оңай деп ойлаймын, және үйренуге жеңіл. 3 түбрасы 2 қосу 1 деген е нұсқасында. 4-ші мысал. Алдыңғы мысалға тағы бір қайталау есебі. Дәл сондай есеп қос радикал. Жаңа әдіспен шығарамыз. Яғни 24-ті 2-ге бөліп аламыз, сол кезде 12 түбрасы 2 деген сан шығады. Енді 12 дегенде мысалға қандай қылып жіктеуге болады? Бұны 3 түбрасы 2 мен 4 деуге болады. Бізге көбейтінісі 12 болса болды. Немесе 4 түбрасы 2 мен 3 деуге де болады. Тағы да бір екі нұсқасы бар. 12 түбрасы 2 мен 1 десек болады. Так, немесе 6 түбрасы 2 мен 2 десек болады, 2 түбрасы 2 мен 6 десек болады. Көбейтінісі 12 болатындай бір ары кетсе осындай 4-5 сан шығады. Бұл қиын емес, қарапайым түсінікті. Және енді қайсысы дұрысырақ екенін білу үшін квадраттап қосып шығамыз мына сандарды. Бізден 34 деген сан шығатыны керек. Так, мына жерде 3-тің квадраты 9, 2, яғни 18, 18-ге 4-тің квадраты 16-ны қоссақ 34. Бізден 1-ден шығып кетті 34 деген сан, яғни дұрыс жауап бұл жерде 0. Қалғандарын қосып көрсең квадраттап 34 деген сан ешқайсынан шықпайды. Мысалға мына жерде 16 көбейту 2 32, 32-ге 9 қоссаң 41 деген сияқты. Мына 34 тек біреуінен ғана шығады, сол нұсқа дұрыс болады. Ана есептің берілгенде минус деп беріліпті, сондықтан жауап та минус болады. Одан кейін тағы бір ескерте кететін нәрсе, мына жерде түбрасынан шыққан кезде жауап жазған кезде, мысалға 3 түбрасы 2 азайту 4 жауап болды. Үлкен сан бірінші тұру керек. Минус болғанда. Плюс болған кезде ешқандай айырмашылық жоқ. Қайсысы бірінші тұрса да, минус болған кезде бірінші міндетті түрде үлкен сан тұру керек. Яғни 4 бірінші тұрмау керек бұлайынан. Так, бізде 3 түбрасы 2 азайту 4 деген А нұсқасында.
5-ші мысал. Есептің белгіні. Жүйенің 0 және 4 пи аралығындағы түбірлерінің қосындысын табыңыз дейді. Және мына жүйе тригонометриялық жүйе, біреуі теңсіздік, біреуі теңдеу түрінде берілген. Біз бірінші теңдеуін қарастырамыз. Бұл есепті біз бірлік шеңбер арқылы шығаруды ұсынамыз, осы уақыт жағынан әлдеқайда тиімдірек. Косинустың таңбасын барлығымыз білетін болуымыз керек, яғни оң жағында плюс, сол жағында минустар. Мына плюс сан болғандықтан оң жаққа асамыз, яғни мына шеректе және мына шеректе. 2-ден 1 деген таблицасын білу керек, чатқа білу керек, градусты қолшаймын, пи бөлінген 3, 60 градус. А мына шеректе біздің тригонометрия деген бейне сабақтарды көрсеңіздер, жақсы түсінесіздер, мына әр шеректің өзінің градус жазу тәсілдері бар, тәртіптері. Астындағы санды 2-ге көбейтеміз, 6, одан 1-ді азайтамыз, 5. Яғни 4-ші шеректе ылғи да осылай жазу керек. Астындағы санды 2-ге көбейтіп, 1-ді азайтып. Қазір біз 2-ге градустық өлшемді жаздық. Енді ана төбедегі теңсіздікке қарай 2-нің біреуін қалдырамыз. А біреуін өшіріп тастаймыз, керек емес. Мына жерде синус кіші 0-ден дейді. Кіші 0-ден десе астыңғысын аламыз, үлкен 0-ден десе үстіңгісін аламыз, жоғарыда. Бұл жерде кіші деп тұрғандықтан біз астындағысын аламыз жауап ретінде, ал үстіндегісін керек емес деп өшіріп тастаймыз. Сонымен біз біреуін таптық, 5 пи бөлінген 3. Екінші түбірді табу үшін бұған 2 пиді қосамыз ортақ бөлім арқылы. Ортақ бөлім 3-тен 5 пи қосу 6 пи деген 11 пи бөлінген 3. Есептің жауабы осымен шықты, яғни 5 пи бөлінген 3 пен 11 пи бөлінген 3 есептің түбірлері. Бірақ есептің шартында түбірлерінің қосындысын табыңыз деген. Сонымен 5 пи бөлінген 3 пен 11 пи бөлінген 3-тің қосындысы екеуін қосатын болсақ 16 пи бөлінген 3 болады. 16 пи бөлінген 3 деген V нұсқасында тұр бізде. 6-шы мысал. 5-ші мысалдағыдай есеп дәл солай. Есептің белгіні 0 мен 4 пи аралығындағы түбірлерінің қосындысын табыңыз. Бірлік шеңбер сызамыз. Бірінші теңдеуін қарастырамыз, яғни синустың теңдеуі. Плюс сан болғандықтан жоғарыға асамыз. Синустың плюс таңбалары жоғарыда, бірінші және екінші шеректерде. Одан кейін градустық өлшемін жазамыз міндетті түрде. 2-ден 1 деген ол пи бөлінген 6. Екінші шеректе 5 пи бөлінген 6 жазылады. Яғни астыңғы саннан бір сан аз сан болып жазылады. Сонымен енді біз қазір 2-нің біреуін алуымыз керек. Ол үшін мынаған қараймыз теңсіздікке. Косинус кіші 0-ден. Үлкен 0-ден деген оң жағы, кіші 0-ден деген сол жағы. Яғни кіші дегенсін сол жағын аламыз, оң жағы қажет емес. Бұл бірінші түбір. 0 мен 4 пи деген алдыңғы мысалда айтылмады. 0 мен 4 пи деген аралық оған ұлттық бірыңғай тестілеуден бір қатты мән берудің қажет жоқ, тек жаттап алу керек. Жаңадай біз 2 пиді қосамыз деп айттық соны. Так, 0 мен 4 пи деген негізінен шеңбер деген кезілген шеңбер. 0-ден 2 пиге дейін болады. 0-4 пи деген сонда тағы да бір шеңбер беріп тұр, ар жағында 2 мен 4 пи. Мына қазір бірінші шеңбердегісі міне тұр, шығып қойды. Ал екіншісін табу үшін ол тағы да 2 пи айналатындықтан біз 2 пи қосады деп сол үшін айтып жатыр. Бұған бір қатты бір мән берудің қажеті жоқ, тек мынаны таптық, енді оған 2 пиді қосамыз. Ортақ бөлім 6-дан 12-ге 5-ті қоссаң 17 пи бөлінген 6. Екінші түбірі табылды. Енді бұл екі түбірдің қосындысын табыңыз деген, яғни екеуін қосамыз. 5 пиге 17 пиді қоссақ 22 пи бөлінген 6. Екі санды қысқартуға болады, 11 пи бөлінген 3 дұрыс жауабы. 11 пи бөлінген 3 деген бізде V нұсқасында. 8-ші мысал. Есептің белгіні. A-ның қандай мәнінде Y-тен 13x қосу A түзуі Y-тен x квадрат плюс 3x минус 4 функциясына жанама болады. Яғни A параметрінің қандай мәні екенін сұраған жанама. Так, бұл есеп. Бұл есептің қазір бір соншалықты оңай тәсілін ұсынамыз деп айта алмаймын, өйткені кәдімгі шығару тәсілінің өзі өте оңай. Бұл тек оқушылардан көп сұраныс түскендіктен осы бейне сабаққа қосуды жөн санадық. Сонымен шығару жолы. Мынау жанама. Тек мына жердегі санның қанша екенін табу керек. Біз бірінші болып мына функциядан туынды табамыз. Бірінші туынды. Туынды x квадрат деген 2x, 3x деген 3. Осыны теңестіреміз мына санға.
x'nin алдындағы, яғни 13-ке. Осы жерден x тауып аламыз. Минус 3 өткізетін болсақ, 10, 10-ды 2-ге бөлсек, 5 деген сан шығады. X табылды. Табылған x-ті x-нің орнына қоямыз. 5-ті қоямыз мына жерге. 5-тің квадраты 25. 5-ке 3-ті көбейтсең 15, азайту 4. 40, 40-тан 4-ті азайтсақ 36 деген сан шығады. Енді жанаманың теңдеуін еске түсіру керек. Жанаманың теңдеуі деген бірінші мына сан тұрады, яғни мына функцияға қойылған сан 36. Одан кейін туындыға қойылған сан, яғни 13 деген сан. Мына сан тұрады одан кейін. Жақша ішінде x минус деп мына сан тұрады. Я тапқан x, яғни 5. Сонымен жақшаны ашамыз, есептің жауабы шығады. 13-ті 5-ке бөлсек 65. Так, 13x 36 азайту 65 деген ол минус 29. Жанаманың теңдеуі. Бізде есептің берілгенде 13x дегенді берген, ал минус 29 дегенді A деген әріппен жасырған. Яғни біз A-ның минус 29 екенін таптық ол C нұсқасында. 7-ші мысал. 6-шы мысалдағыда есеп A-ның қандай мәнінде y тең минус 22 x қосу A түзуі y тең 3x квадрат минус 4x минус 2 функциясының графигіне жанама болады деген сұрақ. Біз бірінші туынды табамыз, оны минус 22-ке теңестіреміз. Туынды. Туынды деген 6x минус 4. Теңестіреміз минус 22-ке. 6x тең. Минус 4-ті плюс 4 қойтылдым ұзақ. Минус 18, яғни x тең минус 3-ке. X-ті таптық. Табылған x-ті мына жерге қоямыз. Y тең. Минус 3-тің квадраты 9, 9-ды 3-ке көбейтсек 27. Минус 3-ті минус 4-ке көбейтсек плюс 12. Азайту 2. Сонымен 2-ін қоссақ 39, 2-ін ассаң 37 деген сан шығады. Енді жанаманың теңдеуін жазамыз. Бірінші 37-ні жазамыз. Одан кейін мына x-тің алдында тұрған санды, яғни туындыдан шыққан сан минус 22. Ал жақша ішіне x минус деп мына санды жазамыз. Бұл санның өзі минус болғандықтан мына жер плюс болады. Сонымен жақшаны ашамыз. Минус 22 x минус 66. Осы жерден минус 22 x 37-ден 66-ны азайтатын болсақ, онда минус 29 деген сан шығады. Алдыңғы есепте де қателеспесем дәл минус 29 деген сан шыққан. Бұл есептің де жауабы минус 29. 8-ші мысал. Есептің берілгені. A-ның қандай мәнінде y тең 13x қосу A түзуі y тең x квадрат плюс 3x минус 4 функциясына жанама болады. Әне A параметрінің қандай мәні екенін сұраған. Жанама. Дәк, бұл есеп. Бұл есептің қазір бір соншалықты оңай тәсілін ұсынамыз деп айта алмаймын, өйткені кәдімгі шығару тәсілінің өзі өте оңай. Бұл тек оқушылардан көп сұраныс түскендіктен осы бейне сабаққа қосуды жөн санадық. Сонымен шығару жолы. Мынау жанама. Тек мына жердегі санның қанша екенін табу керек. Біз бірінші болып мына функциядан туынды табамыз. Бірінші туынды. Туынды x квадрат деген 2x, 3x деген 3. Осыны теңестіреміз мына санға. X-тің алдында, яғни 13-ке. Осы жерден x тауып аламыз. Минус 3 өткізетін болсақ 10, 10-ды 2-ге бөлсек 5 деген сан шығады. X табылды. Табылған x-ті x-тің орнына қоямыз. 5-ті қоямыз мына жерге. 5-тің квадраты 25. 5-ке 3-ті көбейтсең 15, азайту 4. 40, 40-тан 4-ті азайтсақ 36 деген сан шығады. Енді жанаманың теңдеуін еске түсіру керек. Жанаманың теңдеуі деген бірінші мына сан тұрады, яғни мына функцияға қойылған сан 36. Одан кейін туындыға қойылған сан, яғни 13 деген сан мына сан тұрады одан кейін. Жақша ішінде x минус деп мына сан тұрады. Я тапқан x, яғни 5. Сонымен жақшаны ашамыз, есептің жауабы шығады.
13'te 5'ge ötsek 65. Так, 13x 36 азайту 65 деген ол -29. Ну, шанаманын теңдеуі. Бізде есептің берілгенде 13x дегенді берген, ал -29 дегенді a деген әрпен жасырған. Яғни біз a-ның -29 екенін таптық ол c нұсқасында. 9-шы мысал. Есептің берілгені теңдеулер жүйесінің x қосу y шешімін көрсетіңіз дейді. Яғни, мына теңдеудегі x қосу y-ді көрсетіңіз деген. Теңдеуді шешу керек. Көрсеткіштік дәрежелі теңдеу ол оп-оңай есептеуге келмейді. Ал шығару жолының түрлі тәсілдері бар. Яғни, әр мектепте әртүрлі шығару мүмкін, немесе әрбір ұстаз әртүрлі үйретуі мүмкін деген сияқты. Көп оқушы тестте бұны варианттар арқылы тексереді. Ал бұл жерде ондай мүмкіндік жоқ, өйткені x, y-дің қосындысын сұрап отыр. Яғни, жеке-жеке нысандарды қоя алмаймыз. Осындай кезде көрсеткішті теңдеулердің мынандай бір жеңіл тәсілі бар. Мына жерде 5-тің дәрежесі және 4-тің дәрежесі қосылған. Яғни 5-тің барлық дәрежелерін жазып шығайық. Алғашқы бір 3-4-тен жазсақ жетеді. 5-тің бір дәрежесі 5, 2 дәрежесі 25, 3 дәрежесі 125, 625 деген сияқты. Жеткілікті. Енді 4-тің дәрежелерін. 4-тің бір дәрежесі 4. Так, 4-тің 2 дәрежесі 16, 3 дәрежесі 64, 4 дәрежесі 256 деген сияқты. Енді мына жерде айтады, екеуінің дәрежелерін қосқан кезде 41 деген сан шығады дейді. Біз қосқан кезде 41 шығатын сандар тауып аламыз ішінен. Ол оңай. Әне мына жерде 25 пен 16-ны қосқанда 41 деген сан шығады. Сонда таптық, мына жерде 25 болу керек, ана жерде 16 болу керек. 25 болу үшін 5-тің 2 дәрежесі болу керек. 16 болу үшін де 4-тің 2 дәрежесі болу керек, яғни x-тің де y-тің де 2-ге тең екенін осылай білуге болады. X 2, y 2. А бізге екеуінің қосындысын тап дейді, сондықтан есептің жауабы 4 деген сан. 10-шы мысал. Алдыңғы мысалдағыдай теңдеулер жүйесінің 2x қосу 3y шешімін табыңыз. Яғни мына жақта x пен y-ді беріп қойса, варианттарды тексере салу оңай, апылай берсе мына варианттар арқылы тексере алмаймыз, сондықтан алдыңғы есепте көрсеткендей әдісті қолданамыз. 2-нің дәрежесі мен 3-тің дәрежесі көбейтіліп тұр, яғни 2-нің дәрежелерін жазып шығайық. 2-нің бір дәрежесі 2, 2 дәрежесі 4, 3 дәрежесі 8, 4 дәрежесі 16 деген сияқты. Енді 3-тің дәрежелерін жазып шығайық. 3-тің бір дәрежесі 3, 2 дәрежесі 9, 3 дәрежесі 27, 81 деген сияқты. Бізге бір-бірімен көбейткен кезде 24 шығатын сан керек. 24 шығу үшін 8 бен 3 деген сан көбейтілу керек. Бұны тауып алу қиын емес, сондықтан осылай табамыз. Так, яғни мынау 2-нің дәрежесі 8 болу керек, мынау 3 болу керек. Сол кезде ғана 24 деген сан шығады. Енді 2-нің x дәрежесі 8-де екенін білдік. 8 деген 2-нің 3 дәрежесі. Сонымен x тең 3. Ана жерде 3 тұру керек. Ал 3 деген ол 3-тің 1 дәрежесі. Яғни мына дәрежеде 1 деген сан тұру керек. Y қосу 2 тең 1. Осы жерден Y тауып алсақ болады. Минус 2 өткізсек, минус 1 деген сан шығады. Y шықты, X шықты. Енді бізге тап дегені 2X қосу 3Y. 2X деген X 3 болғандықтан 6. 3Y деген Y минус 1 болғандықтан минус 3. 6-тан 3 тасақ, 3 деген сан шығады. Мына астындағысын қолданбай қойсақ та болады, өйткені мына біреу арқылы дұрыс жауапты тауып алдық. 6-тан 3 тасаң 3 шықты. Есептің дұрыс жауабы 3, C жауап. 11-ші мысал. Есептің берілгені y тең 4 минус 6x функциясы үшін графика m минус 1-де минус 3 нүктесі арқылы өтетін алғашқы функцияны табыңыз дейді. Так, алғашқы функцияны табу негізінде қиын емес. Бірақ одан кейін мына минус 1-ді қою керек, x-ның орнына одан минус 3 шығу керек, ары қарай көп болып кетуі мүмкін. Әсіресе мына жерде бір қиын бір функция келген кезде. Сондықтан бұндай жауаптарды да, бұндай есептерді де варианттар арқылы тексеруді ұсынамыз. Яғни вариантта, барлық вариантқа x-ның орнына минус 1 қойғанда, әйтеуір біреуінен минус 3 деген сан шығады. Сол жауап дұрыс болады. Сосын адам бастап тексеріп көрейік. X-ның орнына біз минус 1-ді қоямыз, яғни жақшаның ішіндегі бірінші сан x, екінші сан шығу керек y.
Minus 1'de koysak 4 köydü minus 1 dege minus 4. Minus 1'den kvadratı 1. 3 köydük minus 3 minus 1. Bundan minus 3 degen san çıkmaydı. Nasıl? San hiç dürüst emes. Bu cevabı. Minus 1'de koysak kvadratı 1. Ondan 3. Azaydı o minus 1'de koysak plus 4 bu kedik. Tağı da plus 3. Bundan minus 3 degen san çıkmaydı. San hiç dürüst emes tağı da. Sı cevabını göremiz. Minus 1'de koyamız minus 4. Так, мына жерде минус 1-дің квадраты 1, сондықтан минус 3, тағы да минус 4, бұдан тағы да минус 3 деген саны шықпайды, сондықтан бұл да дұрыс емес. Дәні көреміз. Минус 1-ді қойсақ, минус 4. Так, мына жерде минус 1-дің квадраты 1, сондықтан минус 3, мына жақта плюс 4. Минус 4 пен плюс 4 қысқарады, яғни минус 3 деген сан осы жауаптан шығады, да нұсқасын. Яғни дұрыс жауабы Д. 12-ші мысал. Тағы да тригонометриялық есеп. Тангенс альфа берілген 2 бөлінген 3 деп алып, және мына өрнектің мәнін есептеп табыңыз дейді. Бұл негізінде тригонометриялық қиын есеп емес негізінде, бірақ шығару жолы көп. Біз мынандай тәсілін ұсынамыз. Тангенс дегеннің ол синус бөлу косинус екенін барлығымыз білеміз. Осыны 2 бөлінген 3-ке тең деп жазған. Мына жаққа синустың қарама-қарсында 2 деген сан тұр, косинусқа қарама-қарсы 3 деген сан тұр. Яғни синустың орнына 2 қойып шығамыз қазір, косинустың орнына 3 қойып шығамыз. Синус деген 2, 2 көбейту 2 деген 4, косинус деген 3, 3 көбейту 3 деген 9, косинус деген 3, сондықтан 4 көбейту 3 деген 12, синус деген 2, 4-ке 9 болсақ 13, 12'den 2 насак 10. Енді бұл жерде ескерте кететін нәрсе, мектеп программасында бұндай нәрсе жасауға болмайды, өйткені синус деген негізінде бірден аспайт мәндер. 2, 3 болу мүмкін емес, біз осы сандарды қойып көріп отырық. Тек тест сұрақтарында бұл әрі жылдам, әрі оңай тәсіл болғандықтан көрсетіп жатырық. Есептің жауабы шықты 13 бөлінген 10, 13 бөлінген 10 деген А нұсқасы. 13-ші мысал. Катангенс альфа 2 болса, онда мына өрнектің мәнін табыңыз дейді. Катангенс дегенде былай жазамыз, сол косинус бөлу синус. Осы 2-ге тең деген. 2 деген бөлімінде 1 деген сан бар. Яғни синустың орнына 1 қойып шығамыз, косинусқа 2 қоямыз. Синусқа 1 қойсақ, 5 көбейту 1 деген 5, азайту косинусқа 2. Яғни мына жерде 2. Косинус деген 2. Синус деген 1. 2 көбейту 1 деген ол 2. Яғни 5-тен 2 алсаң 3 деген сан шығады, 2 2-ні қоссаң 4 деген сан шығады. Есептің жауабы 3 бөлінген 4. Тағы да қайталап ескертеміз, мынаны мектеп бағдарламасында, яғни мектеп мұғаліміне қолданбаңыздар, өйткені бұл қатты дұрыс емес нәрсе, бірақ есептің жауабын дұрыс шығарып береді. 3 бөлінген 4 деген ол С жауабында. 14-ші мысал. Логарифмдік есеп, яғни логарифмдік өрнек. Есептеңіз деген логарифм 3 негізі 147-ні, егер логарифм 3 негізі 7 а-ға тең болса. Яғни мына 3 негізі 7-ні пайдаланып, 3 негізі 147-ні бізге өрнектеу керек. Бұл логарифмнің ішіндегі енді логикалық сұрақ десек болады, яғни нақты бір тәсілі жоқ шығару тәсілі, тек ойлану арқылы шығару керек. Тест сұрақтарында көбінесе оны ойлануға уақыт болмайды, немесе тым қиын болып кетеді, шықпай кетеді деген сияқты, сондықтан бұндай есептерде варианттарды пайдаланған әлдеқайда дұрыс нәрсе. Сонымен А жауабын. Вариант қолдану деген былай. А жауабында 1 қосу 2 А. Біз былай жазамыз. 1 қосу 2, ал А деген ол мынау. Логарифм 3-те 7. Мына сан шығу керек дұрыс жауаптан. Дәл осы сан қай нұсқадан шығады, онда сол нұсқа есептің дұрыс жауабы. 1 дегенде 3 негізді логарифмге келтіретін болсақ, логарифм 3-те 3 деп жазамыз. Ана жерде 2-ні дәреже қылып шығарамыз. 7-нің 2 дәрежесі 49, логарифм 3-те 49. Логарифмдер қосылған кезде мына 2 сан бір-біріне көбейтіледі. Яғни логарифм 3-те 3 пен 49-ды көбейтсең 147 деген сан шығады. Яғни есептің шартындағыдай дәл сондай сан шықты. Ол деген осы жауап дұрыс жауап деген сөз.
15-ші мысал. Есептің берілгені: логарифм 14 негізді 7 а-ға тең, логарифм 14 негізді 5 деген ол v, және бізге 5 негізді 28-ді табыңыз деген. Варианттарды пайдаланамыз, яғни а жауабынан бастап тексереміз. A жауабында 2 қосу a дейді. Так, 2 қосу a деген бізде 14-те 7. Логарифм 14 негізді 7 бөлімінде v. V деген логарифм 14 негізді 5. 2 деген. 2 дегенде логарифм 14 негізге келтіреміз. Яғни 14-тің 2 дәрежесін жазамыз шарма. 196. Қосу. Логарифм 14 негізді 7. Бөлу логарифм 14 негізді 5. Мына жерде 196 мен 7 көбейтіледі қосу болғаннан кейін. 196-ны 7-ге көбейтсем, тым көп сан шығып кетеді. Та бізге 28 деген сан шығу керек, сондықтан бұны дұрыс емес нұсқа деп алайық. Мына 5 деген саны дұрыс шығып тұр астындағы, тек үстіндегі сан дұрыс шықпай қалды. Көп сан шығып кетті, сондықтан бұл жауапты дұрыс емес деп аламыз да V жауабын тексереміз. 2 минус A дейді. 2 дегенді бірден мынандай қылып жазып алайық. Логарифм 14-те 196. Минус A деген бізде логарифм 14-те 7. Так, бөлімінде V дейді, яғни логарифм 14-те 5. Мына жерде логарифм 14 негізді азайту болғандықтан бөлінеді. 196-ны, яғни 7-ге бөлеміз. 196-ны 7-ге бөлсең тура 28 деген сан шығады. Так, бөлімінде логарифм 14-те 5. Логарифмдер бөлініп тұрған кезде негіздері бірдей болса, онда оны алып тастай салуға болады. Және былай жазамыз. Астындағы санды логарифмнің астына, яғни негізіне үстіндегі санды үстіне. Логарифм 5-те 28. Бізге дәл осы санды табу керек болатындықтан, логарифм 5-те 28 және ол V нұсқасынан солай шықты. 16-шы мысал. Есептің берілгені f от x cosinus x бөлінген 3-ке тең функциясының графигіне x 0 тең 0 нүктесінде жүргізілген жанаманың теңдеуін жазыңыз дейді. Яғни жанаманың теңдеуін табыңыз деген есептерді былай жарса болады. Берілген x-ті x мінде түрде беріледі, соны x0-на қоямыз бірден. Cosinus. Так, cosinus мына жерге 0-ді қойсақ, 0-ді 3-ке бөлсек 0 болады. Ал cosinus 0-дегі мәні бұл таблицаны бұны білу керек, 1-ге тең. Сонымен есептің жауабы бірден шықты. 1 деген сан y тең. 1 деген ол d нұсқасы. 17-ші мысал. Есептің берілгені y тең x квадрат плюс 3x минус 4 функциясының графигіне x 0 тең 5 нүктесінде жүргізілген жанаманың теңдеуін табыңыз. Яғни тағы да жанама біз мына x-ті x норына қоямыз бірден. y-ге 5 қойып жатырық x норына. 5-тің квадраты 25, 3-ке көбейтсең 25-ті 15, азайту 4, 40, 36. Мына жақта 36 деген сан жоқ, сол үшін x-тағы 5-ті бұл жаққа да қойып шығамыз. Қайсысынан, қай нұсқадан 36 деген сан шығады, сол дұрыс жауап болады. Так, сонымен мына жерге 5 қояйық. 5-ті 12-ге көбейтсең 60, 60-ға 13-ті қоссақ 73 шығады. Бізге 36 деген сан шығу керек, сондықтан А дұрыс емес. В да. Так, 5-ті қойсақ 10-ды 5-ге көбейтсек 50, 50-ден 19 алсаң 31. Бізге 36 шығу керек, дұрыс емес. Мына жерге қойсақ. Так, 13-ті 5-ге көбейтсек 65, 65-тен 29 алсаң 36 деген сан шығады. Бізге дәл осы 36 шығу керек тұғын, яғни бұл жерде С нұсқасы дұрыс жауап. 18-ші мысал. Есептің берілгені 25-тің x дәрежесі қосу 25-тің минус x дәрежесі тең 14 болса, онда 5-тің x дәрежесі мен 5-тің минус x дәрежесінің қосынысын табыңыз дейді. Так, бұл есепті сұрақтарында көп келетін болғандықтан мынандай тәсілін айтуды жөн көрдік. Есептің берілген біріншісінде несте сақтау керек? 25-тің x дәрежесі және оның былайша айтқанда түбірасын сұрап тұр. 5-тің x дәрежелері дәл осы, тек түбірасын алынған тұр. Сондықтан бұндай есептерде мына санға 2 деген санды қоямыз, қосамыз, яғни 14-ке 2-ні қоссаң 16, оны түбірасын аламыз, яғни 4. Есептің жауабы 4. Осылай шығара салуға болады. 19-шы мысал.
Есептің берілгені тригонометриялық теңдеулер жүйесі. x π-ге тең, cos x cos y тең 1. Так біз нұсқалар арқылы табатын боламыз. Бұл теңдеу қазір тест сұрақтарында жиі келіп жүрген теңдеулердің түріне жатады. Тригонометриялық теңдеу. Жауап арқылы былай тексереді. Мына жерде айтады x π дейді. Y деген екінші тұрған сан, x деген бірінші тұрған жақшан ішіндегі. Яғни екіншісінен біріншісін азайтқанда π шығу керек дейді. Біз азайтып көреміз, қайсынан π шығады, сол дұрыс жауап болады. Y деген нау, x деген біріншісі, πn дегенді санамаймыз. Бізге градус керек. 5π бөлінген 6-тан π бөлінген 2-ні азайтып көрейік, азайтсаң π шығады дейді. Так, 5π бөлінген 6 азайту π бөлінген 2. Ортақ бөлім 3-тен. 2π бөлінген 6 ол π бөлінген 3. Бізге π шығу керек, сондықтан А жауабы дұрыс емес. В жауабында π бөлінген 3 тұр, y-тің орнында. Мына жерде 2π-нің өзі ғана, яғни 0. π бөлінген 3-тен 0-ды азайтсаң π шықпайды. Яғни бұл да дұрыс емес. Мына жерде 4π бөлінген 3-тен π бөлінген 3-ті азайтып көрейік. 4π бөлінген 3 азайту π бөлінген 3 деген 3π бөлінген 3 немесе π. Яғни π деген жауап шықты. Бірақ ол екінші жақшадан да шығу керек, сол кезде дұрыс жауап болады. Көрейік, бұл жерде де азайтып көрейік. 2π бөлінген 3 азайту минус π бөлінген 3. Мына азайту мен минусы плюс болып кетеді. Тағы да 3π бөлінген 3 шығады, ол π деген сөз. Яғни y-тен x-ті екіншісінен біріншісін азайтқанда екеуінен де π шығып тұр, ол деген бұл дұрыс жауап деген сөз. 20-шы мысал. Өрнекті ықшамдаңыз, яғни тригонометриялық өрнекті ықшамдау керек. Біріншіден ескерте кететін нәрсе, мына жерде бір қиын тригонометриялық өрнек тұрған жоқ. Бұл қиын емес есебі. Так, бірақ ол әртүрлі бола беруі мүмкін, сондықтан кез келген шықпай қалған тригонометриялық өрнекті былай шығаруға болады. Тестте. Яғни кез келген градусты өзіңіз жақсы білетін градусты альфа немесе бета-ны орнына қоямыз. Бұл жерде қазір біз бір кез келген мысалға 0 градус саласақ. Ең дұрыс. Мысал синус 0 градуста 0. Косинус 0 градуста 1. Сыртында квадрат. Синус 0 градуста 0. Косинус 0 градуста 1. Минус 1-дің квадраты 1. Мыналардың бәрі 0. Яғни 1 деген сан шықты, ал есептің жауабы 1 деген ең нұсқасында.